1991 жыл 24 желтоқсан қазақ елі тәуелсіздігін жария еткеніне 8 күн болды. Осыдан 30 жыл бұрын Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесі салықтар туралы бірқатар заң жобаларын қарады. Бұл бюджеттің бүйірін толтыру тетіктерін жетілдірудің алғашқы қадамдары еді. Құжаттар осыған дейінгі отырыста да егжей-тегжей зерделенген болатын. Нәтижесінде бірден 9 заң мақұлданды. Олардың арасында қосымша құн салығына, акцизге және жеке тұлғалардың мүлкіне қатысты құжаттар болды. Қосымша құн салығы бұл Қазақстанда тұңғыш рет. Бұрын өші болмаған тарихында, нарықта экономика өшкені. Қосымша құн салығы 28% болды сол кезде. Ал қазір 12%. Ал енді мынау жеке табыс салығы, зарплатаға, ол 30%-ға дейін болды. Қазір небәрі 10%. 1991 жылы қабылданған заңға сәйкес жанама салық, акциз бірнеше тауар мен өнім түрлеріне енгізілді. Ол тауарлардың тізімі 1995 жылға дейін сақталды. Бекіре балықтарының уылдырықтары, бекіре балығы және басқа да қымбат балықтардан жасалған әртүрлі деликатестер, хрусталь және фарфордан жасалған өте жоғары бағалы ыдыстар, бұйымдар, сонымен қатар таза тері, былғары терілерден жасалған әртүрлі киімдер, өнімдер, сонымен қатар шоколад, тағы сондай сияқты әртүрлі өнімдерге акциз салынған. Осы кезеңдерде экспортталатын тауарлар жанама салықтан босатылған болатын. Бір қызығы, сол кезде жеңіл автокөліктерге арналған шиналарға да акциз енгізілген еді. Шиналарынан түскен акциз салығының барлығы сол кезде құрылған жылу қорына аударылып отырған ақшаның барлығы еліміздің жолын жөндеуге арналған шығындарға бағытталған болатын. Жылдар бойы салық жүйесін оңтайландыру бағытында кешенді жұмыстары жүргізілді. Озық елдердің тәжірибесі зерделенді. Акциз салынған тауарлар саны қысқарды, салық түрлері де азайды.